Ассалаумағалейкум достар, сендермен бірге мен Нұржан Кезет. Достар, бүгінгі видеода біз өз арамызда Шелзи мен ADS-ті салыстырып көретін боламыз. Достар, Шелзи мен ADS қазақ ютубын жарып жүрген красавчик ютуберлер. Кімнің жеңген осы видеодан көресіңдер. Ендеше давайте видеоға кеттік. Екеуін жалпы таныстырып кететін болсақ, Досымжан Мырзаханұлы, ол Шелзи, Аян Оразымбетов, ол ADS. Ең бірінші мен ютуберлердің жазылушы санына қараймын деп шештім. Аян, яғни ADS-те қазіргі уақытта 350 мың подписчик бар. Ал Шелзида қазіргі уақытта 300 мың подписчик бар. Бұл раундта ADS жеңді. Екінші раундта мен ютуберлердің активностарына қарайтын боламын. Қазір экранның алдына бір апта болған видеосын көрсететін болам. Кімде просмотр көп, сол жеңіске жетеді. Өздерің көріп тұрсыңдар, Шелзиде қаралым саны көп, тіпті 500 мың. Бұл раундта Шелзи жеңді, әзірше есеп 1-1. Келесі раундта ютуберлер ютубқа қанша уақытын құртады, қанша уақыт монтаждайды, озвучкасына қарап ұпайды беретін боламыз. Меніңше ADS ютубқа көп көңіл бөлмейді. Даже оның видеоларының сапасы бар, енді бірақ өше қатты сапалы емес, видеолары, монтаждары да, озвучкасы да онша емес ADS-тің. Ал Шелзидікі болса просто топ достар. Шелзидің озвучкасы, монтажы бәрі дерс. Бұл раундта ұпайды мен Шелзиға беремін. Демек есеп 2-1. Келесі раундта кім тез дамыды, соны анықтайтын боламыз. Достар, міне көріп тұрсыңдар, Шелзи 2019 жылы 14 июньда ашқан, ал ADS 14 августте 2018 жылы ашқан. Достар, бұл раундтағы ұпай санын мен Шелзиға берем. Өйткені Шелзи ADS-тен бір жыл кейін ашса да, уже ADS-ке жетіп алған. Сондықтан да бұл раундты Шелзиға берем. Әзірше есеп 3-1 достар. Достар, келесі раундта мен сендерге тапсырамын. Келесі раундта кім лучший игрок, соны шешетін сендер боласыңдар. Лучший игрок болғанда кім қатты ойнайды, соны комментарияға жазып кетіңдер. Кімнің комментариясы көп болады, мысалға Шелзи дегендер көп болса, демек Шелзи ұтқан болады достар. Осымен видеомыз аяқталды. Видео сендерге ұнаса лайктарыңды басыңдар, каналға подписаться етіңдер. Давайте, сау болыңдар. Ты что-то хочешь узнать? Искри, сияй, сияй.